түркістан облысы әкімінің орынбасары рашид аюпов біріккен ұлттар ұйымының юнисеф балалар қоры өкілдерімен кездесті халықаралық ұйым қазақстанда тәуелсіздік алған жылдардан бері жұмыс істеп келеді келелі кездесуде екі жақты байланыс ғайтып, балаларды қорғау бағытында атқарылатын жұмыстарды талқылады түркістанға біркен ұлттар ұйымы қазақстан республикасындағы тұрақты үйлестірушісі микаэлла фриберг стори мен біркен ұлттар балалар қорының қазақстандағы юнисеф өкілі артур ван дизен жұмыс сапарымен келді олар түркістан облысы әкімінің орынбасары рашид аюповпен кездесіп бірқатар мәселелерді талқылады атап айтар болсақ кездесуде екіжақты ынтымақтастық жайлы сөз болып әріптестікті нығайту жөнінде уағдаластыққа қол жеткізілді сонымен бірге білім сапасын жақсарту мұғалімдердің біліктілігін арттырып инклюзивті білім беру бағытындағы жұмыстарды жандандыру жөнінде айтылды тұңғыш президент Елбаса нұрсұлтан назарбаев қазақстанда бала құқығын қорғау туралы орталық ашу жайында айтқан болатын бұл тек нұр сұлтан қаласында ғана емес өзге де өңірлерде құрылған қалаймыз мұнда мамандар бала мәселесіне қатысты атқарылған жұмыстарды сараптап зерделеп отыру тиіс халықаралық қордың негізгі мақсаты балаларды қорғау өмір сапасын жақсарту халықаралық ұйым өкілдері түркістан облысының жаңадан құрылғанын өңірде ауқымды жұмыстар атқарылып жатқанын айта келе облыс әкімдігі халықаралық ұйымдармен әріптестікті жалғастыруға мүдделі екенін жеткізді ЮНИСЕФ-тің көмегімен биыл өңіріміздегі оқушыларға жан жақты көмек көрсетілген болатын бұл әріптестік жалғасады қос тарап балалардың құқығын қорғау білім алуына жағдай жасау оларды жан жақты дамыту бағыттарында жұмыс істеу жөнінде уағдаласты келесі жылы жүзеге асатын жоспарларды сараптады түркістан облысы талантты оқушыларына қолдау көрсету олардың шетелдің танымал оқу орындарына түсуіне жағдай жасау балаларды әлеуметтік желідегі қауіпсіздігін сақтау бағыттарында бірлескен жобалар жүзеге асырылатын болады индира есентай мақсат тоқсанбай айға қоғандық телеарнасы